Жамбыл облысында ұрылар тірілерді қойып, енді өлілер мекеніне қол сала бастады. Тұрар Рысқұлов ауданында қабір қоршауларын қопара жылып, қолды қылғандар ұсталды. Марқұмдардың мазарын бұзғандар 33 және 34 жастағы ер адамдар екен. Олар зираттардың темір қоршауларын сатып үлгерген. Тергеу барысында күдіктілердің бұған дейін де Талас ауданындағы бейітке ұрлыққа түскені анықталды. Енді ескі әдетіне басып қорымды қорлағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ. Қазір тергеу жүріп жатыр. Аталған дерек бойынша қылмысқа оқталу және адамдар тобымен алдын ала сөз байласу арқылы жасалған ұрлық баптарымен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу барысында күдіктілердің бұдан бөлек бұрын Талас ауданы маңындағы зират қоршауларын ұрлағаны белгілі болды. Қазіргі уақытта олардың басқа да осыған ұқсас қылмыстарға қатыстылығы анықталуда.